Так, еще көрінем ма? Телефон істеген қалай болады екен? Барсыңдар ма? Кім бар? Алло. Бір. Сен телефоның қайда? Жазылды ма? жазылғанда мен андай ссылка қойса ссылкамен көретін едім. Бірден твичтен кіріп кетіп ше. Қалай салсай, сосын мен қарап отырып сообщение О, сәлем. Мына жақта тұр екенсіздер ғой? Чат мына жерде тұрады екен, телефон тұр екен. Бар ма? Нормально ма? Көрініп тұр ма? Дауыс қалай естіліп тұр? Жақсы ма? Андай эфир қалай болады екен телефонмен? Бәрі жақсы көрініп тұр ғой? Менің дауысым жақсы естіліп тұр. Заря сөйлешші. Мен петличка жоқ қой. Сөйлешші енді. Зарина естіле ма? Анда петличка оқып қойғанбыз. Достарым, қалайсыздар? Сіздерді сағындым. Ақыры тамақ істейтін болдық. Біздің үйдің кухнясы. Қазір мына жерге енді сәл біз енді кішкене қарапайым қарапайым тұрамыз ғой. Мен қызым анау? Сәттілік дейді. Күттік сол күнді дейді. Рахмет, Ұлықбек. Қалай бейті ондай кетеміз? Ой, теріс айналып қалдым, да? Шыбын мені айналып. Кетші. Так, далаға шығайық. Неге айтқан жоқпын, айтайын ба? Қане эфир деп айтшы дейін, ондай. Так, осылай тұра берейді, түрімді осылай тұра берсін енді. Так, басы салды деп айтшы, телевизорды өшіре салыңдар. Құралы, телевизорды дауысын жайып. О! Не болды, нормально ма? Қандай оқат дейді, бүгін біз не істейміз? Қуырдақ жасаймыз. Мен сіздерге бірінші үйді таныстырып жіберейін. Бұл біз енді өзіміздің үйіміз, пока біз енді жаспыз ғой, жас отбасымыз. Әке шешемізден сәл бөлек тұрамыз. Біздің үйіміз. Сыртын көрсе бірінші әкемен таныстырып жіберейін. Мынау не? Мен петличка алып келейін да сізге. Петличка алып келейін да. Жерге қоясыңшы ғой. Мағзаны алады да жылап. Мен петличка алып келейін сізге. Не болды? Петличка деген не қандай? Жоқ, сөйлейтін ғой. Қазір. Алдымда да көрсетейін да. Жоқ, сосын бөлік таныстырам. Мен екінші петличканы алсам ше, сразу эфирге нормально болады ма екен? Мен бейте салмайын ба? Жоқ, тұра берсін. Так. Зарина сөйлеш? Бір. Естіліп тұр ма? Мен тұрым қайда? Мен бойым бітті екен. Сөйле. Бір. Әкел. Азо. Естіле ме? Бұл онда осымен пападан сұхбат аламыз қазір. Әкемізден. Жай таныстырам ба? Так, бүйтіп бұрылатын болу керек. Короче, біздің үй жоқ. Мынаның бәрін әкем өзі еккен. Мен анам. Сіз бірден кесіп әлі, сол нормально ма? Ұйықтайтын кейін біз ба? Душтан келетсіз ба? Не. Ұстап аласыңыз қолыңызға. Микрофон ғой. Иә. Естіліп тұр ма әкем? Кім? Әкем естіліп тұр ма? Чатын? Содан. Мен әкем. Амандасып қойыңыздар, әкем ассалаумағалейкум деп чат. Дей деген үлкен кісі ғой. Уағалейкум ассалам. Енді бұл кісілер камераның адам емес қой.
общем мысық қаяқта жүрмін. Мына есімі Жалғасбек, мен әкемнің жібере салшы апа, жібере сал. Ал. Жібере сал. Вообще жібере салшы, миды ашытып ше. Нешінші бала бұл? Әкем бұл кезінде өткенде әңгімедегі кісі осы кісі. Негізі бойымыз бірдей. Просто мен камера алдында тұрған соң кішкене мен ұзын сияқты көрініп тұрмын. Әкем осы кісі. Кезінде органда бірдеңе айтасыз ба? Жастарға бір кеңес, бір сөйлем, бір ақыл кеңес. Айтатын не бар бізде? Тек ата-ана тыңдау, тәрбие, басы сол. Сосын мақсат. Мақсат деген жігіт іздеп жүрік. Үйдің сыртын таныстырып жүрейін да мен сразу. Мынау біздің жаңағы батяның қолынан еккен несі ғой. Жүзімі, анау мынауы, короче, жігіттер. Біздің батя не ексе, кезінде мына жердің бәрі тақыр жер болған. Қазір нормально. Әкеміз не ексе, соның бәрі өсе береді. Мынау үй, мінекей. Екі этаж болғанымен бірінші этажы, ар жақтың бірінші этажын біз пока қатты қолданбаймыз. Оны кейін таныстырамын. Тыныш қызым. Мынау мен қызым міне. Бағана миды ашытып шыңғырып атқан міне. Айсұна қара. Айсұна, анан. Өмір жасы ұзақ болсын деп отыр сізге бала. Аумин. Рахмет. Штатив алу керек дейсіңдер ме? Штатив алу керек, штативке қоям. Өзім қолым андай не өмірде қатты дірілдейді. Сырттан көрген адамдар наркомансың ба дейді бірінші. Емін қолым дірілдеген көргендер. Мына жаққа кірейікші. Деп, кішкентайларым, жандарым. Ана үйдің кіре берісі. Мен анаша мына микрофонды мына жаққа қойшы. Так. Так, мамасы мен түсіріп жатырмын, е? Қойдыр. Ана, сен сәлем бердің ба? Бір сәлем бер жүр. Абырой жоқ та, үйде ше. Бір сәлем бермейсіз ба? Болды. От души. Қайтарамын бір күн менде. Мынау кірген кезде бізде мынандай бір бөлме, короче. Кірген кезде осындай бөлме. Перделер жоқ деме, перде бар шүкір үйде Аллаға. Жабылады. Канжор, панжор. Стол, палас. Жер стол, пер стол. Доп-шмоп. Шыбын-ұрғыш. Көрпе-мөрпе. Мама-сама. Мына жерге енді телевизор бар деп ойлайсыңдар, пока что. Бір жақсы реклама алса, бір телевизор алып беретін бар болып тұр үйге ше. Мынау мен достарым. Мынау мен стримермін. Қалай стример болып кеткенімді өзімде білмеймін. Білетіндер болса, соны айтсаңдар қалай стример болып кеткенімді. Рахмет. Рум-тур ғой, кішкене тамақ істегенге дейін кішкене таныстырып атқаным ғой. Чехословакиялық достарым менің. Мама, сізбен таныстырып жүрейін? Әдем болып тұрсыз как раз. Сіз всегда әдемісіз ғой. Менің анам мен мамаға қатты ұқсаймын негізі. Мен де душқа түссем, мамаға қатты ұқсап тұрады екен қазір. Мамаға ұқсаймын ғой, айтыңыздаршы. Негізі. Прямой ма? Прямой эфир. Қолында жүн бар екен ғой, әрине. Жүн сатамыз негізі. Мен жүн сатумен айналсам. Құла берсең. Бір сөйлейін, папаны сүйе алмайсың. Папаны сүймек түгілі. Батямызды құшақтау бізге миллениалдарға қиын. Не екен білмеймін. Кіре берістегі типі ванна. Мен артқы көрінсім. Артым осындай. Подвалды көрсет. Подвалды бөлек контент қылып аламыз о подвалда. Мынау лестница. Менде 0,5 істемейді екен. 0,5 істемейді екен. Лестница мына жақ кухня дедім жаңа. Кухнямен таныстырдым, я. Үйдегі калаш осы жаққа келдім, чтобы қазір тамақ істеген кезде артында жарық болып тұрсын деп. Мен бірінші әйелім. Міне. Лестница, жаңа аквалайын,
сыртта әкем жүріп, лестница плесница. Так, мынау туалет, мына жақ туалет. Кірген кезде мына жақ ванны көрсетпей қой, не болып жатқан. Мынау менің енді менің туған қарындасым. Мынау мен ұлым, туған ұлым. Туған қарындасым. Осы қарындасым жақында Алматы қаласының жігітіне ұзатылайын деп жатыр. Алла қаласа. Сонымен алдағы уақытта негізі той. Қарындасым 2003 жылғы, күйеу бала да 2003 жылғы. Достар, мен өзім баққан, өзімнің қарындасым, өзім қарағам кішкентай кезімде. Мен жылап қалсаң. Ұқсамайды саған. Мен ұқсамайды ғой. Мені өткен асырап алған ғой, мен шетелдік азаматтың ғой. Мен анда ұқсамаймын да, неге осындай адамдарға. Неқтанса, мына жақ мен бұрынғы бөлмем болған. Мен бұл үйде тұрмаймыз, жігіттер, қыздар. Бұл үйде тұрмаймыз. Мен почти бомжмын, мен арендаға тұрам. Мен мына жақта қазір бір әчкеге бердім. Өзіме істегенем кезінде мына бөлмені. Турник істеп кішкене. Мына жерде комп тұрады деп ойлағам, енді қазір братишка осы бөлмені қолданып жатыр туғаны. Мен Нарутоның фанаты болғам. Сол оформлениемен, сол немен тұр екен. Катанам тұр, енді кішкене анимелеуім ғой, сәл саран қайығымын ғой, менше. Осындай тема, міне. Мен братишканың заттары бұл. Қалайсыңдар? Ептігдік. И Қызылорда қаласында, мен әке-шешем үйі. Мынау бөлме. Бұрадағы бөлме, бұл негізі спальный, әке-шешемнің бөлмесі. Или қарындасының бөлмесі болды ма, қалай болды? Үшін бізде көп спальный жоқ. Мынау зал. Мынау зал, достар. Мен жақындарым, мынау зал. Ноутбук, кондер-пандер, шкаф, стулья, ободок. Вот. Мынау киім-кешек. Енді қарапайым өмір сүреміз, достар. Качество жаман болып кетті. Серьезно? Қатты жаман болып тұрма качество. Телефонымыз енді осындай болып тұр. Телефоннан сүргеннен кейін. Нормально, әйтеуір. Көрінсе болды, маған қатты качество керек емес, қалмай. Сіздермен общение деп отырсам болды. Светті өшіріп жүрсей дейді. Мен үйім без қой, мен бөлек тұрам ғой. Мен арендада андай әппақ екі бөлмелі үйде тұрам. Бірақ өзіңнің егелдері төлек алар. Не болды, қызым? Так. Неге Twitch'te жазып алсақ сізбен? Жоқ, менде бар қазір. Сен скачать етіп алдың ба? Тіркеліп алдың ба? Иә. Енді Азамат қызы деп іздеші. Мен Twitch'ім білесің ғой, қандай екен? Менде блогер едім. Бүгін не істейміз, не тамақ? Қордағы істейміз деді. Уалейкум салам. Азамат деді. Мади, сен не қылатсың? Жұмсайтын адам керек болып қалуы мүмкін. Көрінбеймін ба? Көрінесің, бете саламыз ғой. Жоқ, негізден да. Көрінесің, көріп тұрсың ғой. Камераны Зариға өш дейді, мә. Қойра. Маған сөйлесші. Ана жерге қойып, мен ондай бетін табақтай. Тамақ істеймінші. Қордақ бастаймыз бүгін. Өкпе, бауыр. Азаматтың өкпесін бауырынан тамақ. Сен даусың естілмейді ғой, биліш жоқ көзінде. Қазақ. Мә. Сөз сапсады. Осын, маған өшірі. Болды ма? Бір. Бәсі петличка жоқ деп. Так. Ау. Кухнядан. Балаларды менше Twitch'қа көрсетпей қойықшы. Балапан көрінуге болмайды екен. Өзім бағана көрсетіп қойдым, бірақ ше. Көрсетіп қойсам онда. Сен тақтың ғой пелечкіне? Заряның дауысы естіліп тұрма, сен бүкіл даусың естіледі. Білесің ғой? Деп атқаның, кикіргенің естіледі жоғанда, позор шашып жүрмейсің ғой. Яғында кикіріп ше, үйдегіде.
өтіп барады дейді деп өтіп барады дейсің ғой. Андай Ай, просто суын ішіп алайыншы, андай кетші. шығып кетуіміз мүмкін да ғаламтор бетіне. Соны айтайын деген ба. Кече мен қашан өйдім. Сол жерде тұршы, мен көп тексеріп жүрейін. Азикон, абайлап жүр. Ой, бір әдемісің ғой сен. Екі қабат па дейді. Екі қабатсың ба сен? Білінбей тұр ма? Екі қабатсың ба? Екі қабатсың ба сен? Ой, тамақ істейік. Сен істейсің бүгін. Достарымызға тамақ істеп берейік та сонымен. Сосын Теманы ары қарай- жабайықшы. Алдында Зарина ауырып қалған болатын. Осыдан. Әлі ауырып жүрмін. Әлі ауырып, ондай айтуға болады ма? Негізі угроза деген да. Иә? Ошым, балаға байланысты кішкене сондай ауырып қалды да. Сонымен эфирді әне міне ертең ары күні деп бүгінге қалдырып қойшы менің достарым. Менің жандарым да. Онда қатты тарсылады ба, милар ашып берді бүгін наушник болып жатқандар болсашы. Ренжімеші андай мен қатты не қылмау деген. Толқып тұрмын. Толқыма. Ондай экзамен тапсырып жатқан сияқтымын кішкене. Или жаңа тұрғасын ба ұйқыдан. Нанды бетін ашамыз ба? Жоқ, ашпа, қатып қалады. Ане қалай көрсе? Су құйып берейін ба? Су бір үстіне берші, су берші өтініш андай. Любой су, түкіресің ба стаканға толтырып ше. Каз, кірем. Екінші телефон қайда? Мынау тұр екен ғой. Болды, мен сендер енді оқыдым, қазір оқимын. Неге кір? Сен неге телеграмға кір? Телеграмға істейсің. Бірден аккаунтын тауып аламыз деген. Мен атымды білем ғой. Білесің ба? Қандай еді? Битик. Болды, мен чатты мына жақта оқып отырамыз. Қатты андай экран блюр болып тұрған жоқ па, достарым? Мына досым жай болып тұрған. Чат қайда? Мына жер тұрмын. Айдана жоқ, нұрым дейді. Өзім айтты ғой. Неге кір? Мен еркекпін мен. Жаным. Мен кегіде білем ғой, еркекпін. Так, зор дейді, деп болды. Нұрсаят бәрін көріп тұрмын. Не сол қойын. Так, бетек. Неден бастаймыз? Асықпай су ішіп қойын, асықпай, демімді басып кішкене. Қалай. Ойнатып атсың ба? Чатта отырып ши дейтіндер пайда болады қазір. Типа ойнатып ішіп атсың. Отырып ши, неге тұрып шесің дегендер. Сіздер үшін отырып ішіп жатыр, мен өзім үшін де отырып ішіп жатырмын негізі. Тұрып ішіп жүр деп шығарып жүрмейсіңдер ғой интернет. Шүкір. Абьюзер сен абьюзер дейді. Мен негізі, мен абьюзермін. Бос уақытымда абьюзерлікпен айналысқан жақсы көремін. Деп қуа берсін. Негізі сен сондайсың ғой. Абьюзер емеспін ғой. Мен өте жақсы адаммын да просто. Мені абьюзер болуға бұлар мені итермелейді. Өтірік айтпа. Мені... Ойдағы кезден сондайсың. Ай. Тыңдаймын. Көріңіздер ғой. Кім абьюзер екен көріп тұрған жастар достар, бәрі понятно деп ойлаймын. Көрініп тұр деп ойлаймын сіздерге. Етті тураймыз да, не істейміз? Біресе бұл, дайын тұр. Неге? Ет туралып дайын тұр. Неге боқтап отыр, Зарина әпке, дейді? Зарина жеңге қалай істейді? Жақсы. Пулатов, Зарина жеңге жазылып кеттіңіз дейді саған айтып отыр. Рахмет. Мен даусым естіліп тұр ғой, өткен петличкім. Бастаймыз ба, басаяқта? Бастағанда етіміз бәрі турап дайын тұр. Кім оны? Біз не істейміз, қазанға саламыз? Қазанға саламыз, соны күтеміз, сен картошка шейсің сосын. Картошка шейін ба? Хотя бы картошка шей, хотя бы. Қазір емес, бірақ күте тұр. Енді, қашан? Мен тамақ басқайын. Сенде петличка тұр? Мен не істеп жатырмын? Аты жуып жатырмын. Жоқ, естіледі енді. Енді жуып жатқанымызды көрсетейік. Тап-таза қылып жуып жатырмын. Таза қылып жуады, достар. Қазанымыз. Мана ыдыстың сықыр-тықыры миларын ашытып жатса, айтып жүріңдер оны, Сықырлатпай тамақ болмайды. Күшті болады зато сонымен сықырлатпай. Қандай тамақ аза дейді. Қазір қуырдақ жасаймыз. Өкпе, бауыр. Хул. Нұр. Нөл ма? Сіздер еліңізде қонақ болғым келеді дейді. Не атың қалай сенің, брат? Нөл ма? Нұл ма? Бауырым? Дүйсен. Қатты шықпады звуктар дейді. Болды. Қатты шықпады дейді, Дүйсен айтады. Нормально, аккурат жұмыс істей берсеңіз болады екен. Конечно. Рұқсатын берін.
деп лақтырып. Жұма күні фильм көреміз дейді. Тәкең айтып отыр ғой. Арман. Рахмет Кеша, сені красотка номер 1 деп айтып отыр да, өтірік айтып отыр. Кім? Ештеңе. Мынаны турайын ба, или турап тұрма? Қазір азыр мен саған айтамын. Сен пока боссың. Так, қандай сұрақтарыңыз бар, достарым, бір айт, кішкене қойып отырсаңыздар. И болса, короче, қысқасы и болса. Шүкір, средний тұрамыз. Әке шешем, кәдімгі қарапайым. Әкем қазір енді полиция қызметкері болды кезінде, қазір пенсияда. Қазіргі таңда бірақ пенсияға шықса да, қазір күзет органында жұмыс істеп жатыр. Анам мұғалім менің, анам. Есімі Гүлмира, қазақ тілі әдебиеттен сабақ береді. Таныстырып жатқаным ба. Қарындасым менің магистратураны Қызылға бітірді жақында. Қызылға ғой. Көпке бітірді ма? Білмеймін. Бітірді ғой күшті. Осы жақсы оқиды, бұрыннан жақсы оқиды. Үйде мен ғана ғой сәл андай. Шашы өсіп жүре беретін ше, деп ше. Соны айтайын деген ба. Так. Мен де ше андай особо білмеймін. Шырақкүленем мамадан. Общубандит. Құмаш, қай жерде общубандит? Өзім зорға ұялып тұрған кезде. Мынандай общубандит көріндірмеш. Аниме көретін сен ақ дейді. Сен ағау дейді. Аниме көретін ба, мен ба? Бізге әңгіме айтып айналып жүреді ма дейді. Не тамақ жасайсыңдар? Қуырдақ дедік қой, Мирзаева, қуырдақ жасаймыз. Ана камераны сәл көтеруге бола ма? Болады, конечно. Сіздер не қалайсыздар, соның бәрі болады бүгін. Бүгін сіздерге тамақ істеп береміз. Бәрі сіздер үшін. Жаным, балапан. Апайлапты. Сіздерге Я шықсай ата жиен қасына. Андай подписка болғанда, папа эфир жасап. стримға төлейсің ше, Twitch-қа. Білмеймін, бір платформа шыққан аяқ киіміңді ки. Төлейсің, и біз тамақ дайындаймыз да, и бір кішкентай экран тұрады да телефонның бір бетінде. Вилканы аламыз да, бет экраннан шығарған кезде сенің аузыңа тамақ барып тұрады, через экран ше. Мен қазір папа. Кешіріңіздер. Папамен тамақ жасаймын, сосын шығамын. Намазға кірейін деп бар папа. Есік ашық тұр, папа ата әжесі. Аза балаңыз бар ма дейді. Бар. Үлкен баламның аты Мади, одан кейін Азиз, одан кейін Айсуна, сосын үшінші дүниеге келейін деп жатыр. Қосылма? Етім салайын. Дауысын тексеру үшін. Оны сізді таныстырайын. Әлі бұл тұз как раз. Сіз всегда әдемісіз ғой. Менің анам мен мамам. Досыңдармен істе деген. Достар, кешірім сұраймыз. Ой, мен анам дауысын неден ұнаттым ғой. Астан тұқпадым ғой. Ол қайда? Сен алып кеттің. Так, күтеді. Ой, біз телефонда жүр. Опа. Так, проверка микрофона. Жігіттер, айтып жіберіңіздер. Проверка микрофона. Дауысын жай қойсыл. Естіліп тұр ма? Болды. Жаңа телефон қысып кетті. Кешірім сұраймыз. Өте үлкен кешірім. Нән кешірім сұраймыз. Зор кешірім сұраймыз. Короче, телефонды жаңа холодильникке салдық та, салқындатып қайттан қойдық. Нормально. Етті сап бастаймыз. Уақыт жоқ десең. Тамақ не болды ма, істеген тамақ? Так, былай көтерейін. Тамақты салып жатыр. Енді етті бағана оны жылытып турақ қойған екенбіз ғой, мен ұйықтап қалған бағана. Енді қазір картошка ашайын, жуа турайын ба? Иә, қазір тураймыз. Бірақ бірінші әбден істеп алсын. Тұздап істеп алады. Сосын қалған істейміз. Әңгіме айта берейік, пока тамақ. Сосын көрсетеміз тамақты. Әңгіме айта, онда қай жылысыңыз өзіңіз? Қай жылысыз? Қай жыл бересің? Нормально. 2008? Ай, рахмет. Өтірік айттың ба, шын айттың ба? Өтірік айттың ба, шын айттың ба дегеніз? Иә, 2008 деп, андай, типа, издевать етіп тұрсыз ба? Издевать етіп тұрған жоқ сізге. Сіз жас көрінесіз ғой, екеуміз де жас көрінеміз. Мысалы мен 28-дегі адам болсам,
Сен 2001-ге ұқсамайсың ғой? Ұқсайсың сен. Мысалы, мені оқушысың ба деп айтады бәрі. Мен білдей бір жеңгемін. Әңгімені жыртады екен ғой, бұрыннан эфирге кіргіздемей жүр екем. Менен сұхбат алшы, давай десе. Сұхбат алайын ба? Алшы. Давай, сұхбат алайын. Сізге жалпы қандай жігіттер ұнайды? Жігіт дегенді айтпашы ма? Адами тұрғыда өзім жайлы сұраңызшы сұхбатты. Өзіңіз жайлы? Жігіттен басқа. Енді өзіңіз жайлы ғой енді. Жоқ. Дұрыстап сұрасай, кімсіз, немен айналысасыз? Немен айналысасыз? Мен үйдемін қазір. Қазір үйде декретте жүр қазір. Инстаграммен айналысам. Бос уақытымда памперс саламын десең. Ойнайтын. Мен салып қойма ол жерін деп айтайын десем прямо эфир. Ойнайды. Тамақ істеп жатырмын. Мен 2-ақ сағат ұйықтадым бүгін. Қазан түсіріп қойма. Күлкісі жатса екен ғой негізі. Жоқ, араласпайды ғой дейді. Мен айтпақшы, не ғой, үйдің үлкен келінімін ғой. Мен үлкен баласым, осы үйдің сүйікті де жалғыз, пока что үлкен келіні. Иә. Осыдан кейін мен қарындасым бар, жаңа туған қарындасым көрсеттім, інім бар. Інімнің бойы менен сәл ұзындау. Тоже маған ұқсайды кішкене. Дауысы да ұқсайды. Иә. Нұрдос деген інім бар. Ол қазір қаңғырып жүр. Матчқа кетті, ол қаңғырып жүрген жоқ. Ол Қайсардың футбол матчы ғой айтпақшы. Мен футбол көруге барған жоқ, мен сіздермен бірге боламын, шештім ғой, деп андайлады. Біз еттің аузын жаптық, енді... Қызып кеткен жоқ, қызып айтшы шығар, пока қызбаш телефоны жағын. Қатты ұстай берме, телефонды бір жерге қоя тұрыңыз. Холодильниктің ішіне сақтап қойып, холодильниктің ішінде жүргізсекші. Холодильниктің ішінде көре тұрыңыздар десең. Осы жерде тұра тұр, иә? Азы салқындап. Осы жерге қоя тұрайық та, кішкене салқындасын да. Онда холодильникті бұзасың ғой. Иә, бірақ, иә. Тоңып қалмайсыңдар ма сендер, холодильникке салсам, достарым. Жандарым. Еркелетейін бе бәріңді? Жандарым! Кешіңіздер. Қанша адам отыр менде? 62 мың адам отыр ма? Кетші, дұрыстап айтшы, жан қанша? Нормально. Нормально? Өзің шәшек дейтін оқырмандар. Бәрі жаңа кетіп болды ойдың. Болды, енді кірмейді деп кетіп қалған сияқты. Кірет. Так. Кітте отырсайыншы, мен шаршаптым. Ет пішем дегенше, қазір картошка шейді азамат. Так. Отырайық. Әңгімейді айық. Мен жаңа картошканы турайын да? Асығыс емес біз әлі. Жоқ, просто қазір қызып кетеді деген. Картошка ашығанын көрсеттің деп тұр ма? Қалай ашитын? Картошка ашып отырып әңгіме етейін деген ғой сізбен ше. Аз болды да сізбен әңгіме. Картошканы дәу қылып ашы ма? Макси чай баспен қадалып қалған ба? Қалай дейді? Түрі көрсет. Не Макси чай? Құран деп әкелген ғой. Макси чайға асыңдар. Магазинде сөйтіп қалған ғой, біз әдес. Мынаны айтып отырсыңдар ма? Әдес деген. Көрмейтін нәрсені қалай көріп қойдыңдар, е? Ол көрмейді. Мынаны айтып тұр ғой. Біздің кінәміз жоқ, өзі сөйтіп кек. Бүйтіп қалған ғой Макси чай ше. Көрсетер ғой. Сенсің бағым. Ой, алма тураймыз ішіне. Алма? Берсе, алма турап, не қуырдақ асырап жүрек. Жуа деп ойлап алмап келіп. Онда яблочный қуырдақ болсын да. Бәсе неге кішкентайды? Мынан қабығын қайға? Мынан қабығын ба? Қабығын тастамайсың, осылай саласың. Ана пышақпен тура берейін бе? Жоқ, бұл пышақ сенің ойнайтын пышағың емес, бұл басқасынан кеп берем. Болды. Бәрі бірді екен ғой, аши бер. Жаңа бір шығып кіріп кетті адамдар, достарым. Бір шығып, бағана нормально отырайық, сонымен телефон қызып кетті да. Қайттан қызбаса екен, желаниям кетірмес екен мен. Қызбай тұратыр деп айтып қойшы телефон. Компьютер емес та бұл, мен ұмытып кеттім да телефонда тез қызатын. Или чехолын алып тастайын ба? Чехолды алсаң, вообще қызады ғой. Қалай сонда чехолды алсаң?
кәдімгі ана ұстап жүрсең қызып кетеді ғой телефон деген. Ой, мен сыймаймын оған. Ішім бар ғой. Аза каблук десем, не еді? Түсінбедім, Маджо. Каблук деген келіп тұр, короче, мен. Өмірінде бір рет картошка ашты, пока болып кеткен ба. Жоқ. Аша берсін да, айтпасын да, ашсыншы. Өмірін бірінші рет істеп беріп. Мен көп қалай ашитын еді, ұмытып қалыптым. Білгеніңше аша бер. Ені басады? Компьютердің түймелерімен айтайық па? Ені басы аша деген ғой. Интерді бассай. Алдында стримде бетіңді сүймей қойып еді, потом сүйдім аза дейді. Жоқ. Одан кейін Сүймеймін. сүйді ғой. Кешірші бағана стримді сүймегеніме деп сүйді. Әңгіметші. Сол жеңшелерің осы. Бүгін Азода менде 2 сағаттық ұйқымен жоқ. Қайтта, мен сүйші. Сүйш, не жалко ғой саған? Сен сүйсең ол. Жаным. Қоймаған. Жігіт. Біз ата-енеміздің үйіндеміз. Ән біздің балдар. Теманы бұрып отыр. Еркелемеу үшін, пір бермеу үшін теманы бұрып отыр. Эфирдеміз ғой. Эфирдеміз бұл. Мынаған қара ашыған. Қытай. Эфирге көрінуге болмайды дейді ғой, папа. Ұлым, аты кім сені? Атыңды айт. Атың кім? Бүкіл әлемге айт. Кімнің баласы? Папаң аты кім? Азубай. Мен Азубай дейді. Азубайдың баласым дейді. Таста оны Азиз. Мен бір картошканы бағанан бері енді ашыдым болсын да? Иә. Барақ ата жеген қасына ойнайды. Менің ұлым... Ой! Иә, сен ұлың ғой. Картошка жеймін. Сөйлей алмай қалдым. Менің ұлым Азиз деп айтқысы келген шығар енді. Азубай, пазубай дейді. Азалар қойет ете отыр дейді. Сол ғой. Көз істемес дейді. Рахмет, Мерли, Марла. Бұл қалай болады екен? Мерли деп тұр ғой енді. Айбай. Бүгін осы тамақ істейді. Танымын ғой мен Мериді. Жоқ, как, не деймін ғой енді. Активницалар ғой. Бля. Бізде скоро той. Бізде скоро той. Екеуміз үйленейін деп отырмыз. Енді үйленейін деп отырғанбыз. Короче, біз қалай танысқанымызды айтып береміз ба? Сен өз нұсқаңды айтшы, сен таныстыруың басқа сияқты. Короче, мен вайн сүрейін деп жүрмін. 2019 жылдары вайн сүрейін деп атқан кезім. Дұрыс па? 2018 ба? Ойла, 2019, иә. 2018 аяғы 2019 басы ғой. Август ше ортасы болып кетті. Августтың кезінде таныстық. Короче, вайнға маған қыз керек болды ғой, қысқасы. Қыз түсу керек болды бір вайныма. И потом бір жолдас балам айтам, бірақ сендер универде неде оқисыңдар ғой, на. Мен оқымаймын ғой десең. Мен шыға жүрген оқуда бір таныс қыздарым болса, вайнға не қылып жүрші, бір түсіп жіберсінші, бір әдемі қыздар болса дегенім ғой. Сөйтсе ұрот. Тамақ жеп отырмын, как раз не көрем деп отыр едім дейді. Сөйтсе Даник Аспосын родной чатты жазып отыр. Әдемі қыз келеді деп ойлап қалдым, мынандай кірпігі қайырылған. Жоқ. Ұрот болып барғансың. Жоқ. Бірінші рет келді енді, бірінші келген кезде нормальный қыз екен дедім, короче. Нормальный қыз екен, как күшті ойнайды екен, молодец, тырысады екен, рөлге жаңа вайынға, вайын болса да серьезно қарап келді, молодец, деп сондай болған. Потом екінші кезінде сәл оңаша сөйлесіп қалдық па кішкене? Жоқ. Кішкене ұнап қалдық, кішкене енді. Ол кезде оңаша сөйлескен жоқсыз, ол кезде сіздің андай неңіз болған тағын. Официально жүрген біреуіңіз болған тағын. Менің ба? Ойла, ол айтпай ақ қойса. Айтпай ақ қойса. Короче, мен бір қызбен жүріп атқам сол кезде. Заренамен жолығатын кезде бір қызбен жүріп аттым дағым. Соны айтайық па? Сол кезде. Атын түсін түстемей қой. Короче, сол қызбен жүріп атқан кезде. В общем, андай өмірлік бір ситуациялар болды. Сосын вайынға 3-ші рет, 4-ші рет, 5-ші рет келіп жүрді Зарина потом. Ол қызбен мен вообще дұрыс емес болып қалдым. Мен қатысым жоқ. Қатысы жоқ. Өздері. Вообще ештеңе қатысы жоқ.
бірақ ол вообще андай кездер ғой кішкене Жассың ғой өзі сен. иә жаспын и білесіздер ғой мен сәл андай немін да андай осындай да короче Абайлап ал. сонымен ол қызбен онша емес болып кеттім потом мен оны неге айттым оны бля ол ертең көреді да өзінше болып қалады ертең Ай, мен саған өзінше деген несі? короче ұнамай қалды маған ол. Сөйтіп Заринамен бір 4-ші ай түсіп жүрді вайнама сөйтіп Заринаны ұнатып қалдым мен. Жоқ, мен ондай көп түсінген жоқпын. Короче, бұл айта алмайды екен. Мен ғой әңгімені айтатын. Мен айтамын, ұялып қалдым ба? Мама, папа. Өзің айтшы енді әңгімені, өзің айтшы, мен сөйлей беремін. Сөйтіп таныстық қой, вайнға түсіп. Маған 99-шы жылғымын, мен почти деп қояды ғой, еще ойбу. Өзі 98. Қатты үлкен көрінбейін деген ғой. Ана, типа, енді ноябрьде туғасын. Ана, бүйтіп өзің, мен 2001-мін дегесін, маған жақындағысы келіп жасымен. 99-ға кіремін почти деп қояды. Ой, бля, зайбалай. Оны неге айтасың оны сен? Дұрыс қой, енді сіздің астарлы ақиқатыңыз ғой. 98-мін негізі, бұл 2001 енді сәл анда қатты үлкен болып кетпейді, кішкене почти 99-мын ғой деп айтқан. Түрім ғой. Зайбалай. Еще руын тыға береді ғой любой жерге. Мен қожамын деп қойшы. Енді әркім бәрі ұлымен мақтанады, шүмекейім деп мақтанады. Енді қызбен танысқан мен Найманмын деп мақтанады, дұрыс па? мен жүріп кетейін деп жатырмын ба сол кезде? Әлімдер әліммін деп мақтанады. Не ма? Не істейін деп жатыр? Брат, не ғой алдында 2003 деп едің ғой дейді. Жоқ, ол қарындасым, туған қарындасым 2003 қой. 2001 менің келіншегім 2001 жылы. Армияға бардың ба дейді. Жоқ, бара алмадым армияға. Жібермей қойдық десең. Жоқ, мен оқыған университетте военный не беретін болды. Не деп айтатын еді? Не деп айтатын еді, жатым ұмытып қалдым. Үшін 4 жыл оқисың, соның ішінде военный училищесі бар, осындай бір универде оқып жүрдім. Кафедра, Ерболат дұрыс айтасың, брат, рахмет. Кафедрасы болды. Мен кафедрада оқып жүрдім. И потом мені 4-ші курстан кейін оқудан шығарып жіберді да, одан кейін документ дұрыс болмай кетті ма, одан кейін мені армияға шақырмай қойды, короче. Мен оқудан шығарып жүрді, ол бөлек история. Оны кейін бір комптың алдында айтып берермін, пока енді ол Зарина екеуміздің стриміміз болғаннан кейін сіздерге арналған. Бұл жерде Зарина екеуміздің историяларымыз ғана айтылса екен деп отырмын да. Біз 2022-де алғаш рет ата-ана атандық деп қойды. 14-ші каткіде ма? Әке болған. Короче, қалай танысқанымызды айтып беріңіз, соны жалғастырмаймыз. Әр нәрсені айта береміз. Бір қызық емес. Короче, бір вайн ана қыз тастап кеттім, сонымен мен әшейін жүріп кеттім, бір бәле болып кетті ғой. Бұл ағамыз алып кете береді мені қасына. сен шығып кете бересің ба, немен алып кетсем? Алып кеткенде шыққан жоқпыз ғой. Вайн түсіреміз деп алдай беретін ол. Короче, сонымен екінші, үшінші вайндардан ұнап қалды да, бұл арасынан бір ай салып түсіріп жатыр ғой вайндарды енді. Примерно, бірақ уақыттар қатты есімізде жоқ, тек эмоциялар ғана есімізде. Сонымен дос болып кеттік басында, кішкене сөйтіп ұнатып қалып. Кішкене машинамен алып кетеміз, Ғани бауырымның машинасы бар. Как будто да Ғани ше, Әлімжан ше, сыныптастағы сол машинасымен жүреміз. Заринаны алып кетейік деймін, Ғани давай дейді. Сол кезде не деп айтасың шынымен? Мен көргің келіп алып кетесің ба? Или әшейін по приколу нағыз ындай екен деп, қамқор екен деп алып кетесің. Жоқ, ұнатып қалдым ғой. Өмір айтпаған сырлар ашып. Ұнатып қалдым да, сосын вайнға әдейі шақыратын болдым ғой, андай вайндарға шақыратын болдым ғой, саябаққа ше. Үйдің ішіндегі вайндарға типа келін болып жүресің деп ше. Сөйтіп ұнатқан сайын, короче, вайн көп болып кетті ғой бұл кісімен. Сөйтіп бір кезде вайн күшті сылта болды негізі. Сөйтіп, мен қазір міне менің 3-ші баламды көтеріп жатыр. Не андай еді ғой ше, ол кезде мен деген бетім бәрі безеу, нос серауынандай безеуіммен жақсы көремін. Мен мысалы қазір безеу кетіп қалды десең содан кейін. Сол қыздар жігіттер, бірақ кішкене ұялып отырып. Не дейміз енді, басқалардың сөзіне қосыламыз. Бақытты болыңыздар, туған күніңіз. Бірақ екеуміз де андаймыз ғой.
интровертпіз ба, бір бәле, мысалы, үлкен тойға да, андайға да, мындайға да қызықпаймыз ше. Не бармаймыз, не қызықпаймыз. Сондаймыз, үйде отыра береміз, иә. Бір мороженый, холодильникте кола болса, и интернет ұстап тұрса, болды, біз андай қатты бір. жата берсеге. Иә. Бір-бірімізге болсақ болып жүре береміз. Көп жерлерге бармаймыз, шықпаймыз. Әйтеуір. Зор болып жатыр ғой, айтпайды да. Take is fun. Рахмет, брат. Шақырған жерден қалма деген. Жоқ, егер реально шақырса барамыз, бірақ өзіміз іздеп, соны айтып жатырық. Өзіміз іздеп, жаңағыдай, өзіміз қағынып, ондай жоқ та. Қаңғырмаймыз көп. Иә, ондай Паркке де қаңғырмаймыз. көп шықпаймыз. Бірақ шақырады ғой енді, ол кезде қалмауға тырысамыз. Мейлінше. Мен істейін, бірдеңе істеймін, картошкасын жуайын ба, жуа турайын ба? Иә, жуасың ба? Онда сен жуып қайт. Турап барып жуған дұрыс па? Жоқ, бірінші жуасын, сосын барып тураймыз. Оны үлкен-үлкен қылып тураймыз. Жуаны жумайды ғой. Жуасы бәрі. Жуаны жуамын. Шай ішіп көзіміз ашиды ғой. Жуаны жуамын. Иә. Жуаны жуады деп ойлап отырмын. Оказывается, жуаны жуады екен. Бүгінгі эфир жақсы болып жатыр, мен андай аяқ қолым итак ауырып тұрады. Енді кешке бір массаж болса, айтсаңыздар осы кісіге. Жігіттер, бос жігіттер болса массаж. Жоқ, бос жігіттер. Ойнайтам. Қыздар болса? Айқайламай ақ қой, сенде петличка тұр ғой. Ой, просто камера алыс болып. Жоқ, естіледі. Сөйтіп ыдыс жуып жатыр. Бөтек шай салып бола берме? Шын шай? Біз арасы бір не істейміз ғой. Так, ема жуама не мен де білмеймін. Жуаны жуатын білмеймін мен де. Ойла, наны жуаны жуатын. қалай көрсетейін мен наны. Жуаны жуатын. Еба, нан қара. Вообще жумаған Әкеші бір тіндеп жойшы кәмі. Балам көтін жуған сияқты жуып жүрмесем. Айттым ғой, бұл кухня араласпайды. Бірақ мен бүгін біраз жұмысын бітіріп береді. Ана жақта пилесос түсірді. Енді сонда да кішкене бір жерде... Айтшы, пилесосты қалай түсірген? Айтшы, рекламасын, пилесостың рекламасын енді махаббатпен түсірдің. Кино қылып түсіріп берді. Бірақ андай кішкентай детальдарын өзіміз дұрыс істемей қалғанның кесірінен ертең кішкене дұрыстау керек болып қалды, және әйтпесе андай нең бәрі әдемі деп не істеді ғой. Қазір мен саған көрсетем. Соны бүгін азанмен ұйықтамай мен үшін кеше түнде жолдас балдары келді. Сонда да істеп беріп отыр. Сонымен аяқтаған жоқ дұрыс. Күшті болып бітеді, маған ұнады, бірақ ана кісілер бірдеңелер жетіспейді деді ма. Солай, анау дегенше пилесосты бір красавчик па? Чатты оқып қойса арасында. Чатты? Чатқа бір оқып мән беріп қойса. Тамақты қарап жүрміз, чат. Ойбай, күйдің. Турайын ба, андай кішкентай. Тураймыз, сояққа қоясың. Қызылордада тұрасыздар ма? Иә, Қызылордада тұрамыз ғой. Біз Қызылордта деп сөйлейміз ғой. Қызылордта тұрамыз, брат. Қызылордалықпын ғой мен, брат. Туған күнің қашан дейді. Бұл Заринаға ма, Жамбо, родной? Кімге бұл сұрақ? Менікі 12 ноябрь, Заринанкі... Білмейді. Мысалы, шын айтым, білмейді. Бұл цифраға жоқ. Өзінікін білгеніне шүкір. Нешеде екенін ұмытып қалады даже. Менікі точно 12 ғой, 11 емес пе менікі? 11-ші, 12-сі. 11-ші, 12-ші. Мен цифрға жоқпын, жігіттер. Құдай қайтайыншы. Мен көрсетем. Мен кредит төлейтін күнді білем. Үйдің арендасын төлейтін күнді білем, болды. Сосын Новый годты білем, болды. Green flag аза, братан. Білмеймін. Нормальный флагпын мен бұл жігіттер. Средний флаг. Средний қатты бір андай абьюзерді емес біз. Өзің білесің ғой, сен қинамаймын. Енді мен айтып жатыр ғой, мен жамандап жатырмын ба сені? Иә, бірақ. Ұрысқым келіп кетті просто. Өзім ұрысқым келіп кетті. Азыр не істеп жатсың дейді. Жатқан пляжда, брат, өзің. Бассейнде жоқ, иә. Ана бит қарасай, камераға бит қарай. Черный флаг дейтін, ол ред флагтан да черный флагтар вот. Атты тұрып жатқан жоқсыз ба? Тақ! Еткізіп. Неге сен мен алысып қалдың? Тұрайын. Негіз тақтай бар еді? Тақтай берейінші? Тақтай берші, тақылдап тұрайын. Мен ал дастарханға тұрай берем әйтпесе. Қой, тұрам. Кесіп алама дастархан дейлік? Конечно. Пиязды өзім тұраймын, пиязды маған берші. В общем, қуырдақ жасап жатыр. Білмеймін, өзім жейін ба, жемейін ба, біреу шақырып алып кетіп қалмайын ба сыртқа. Жейді, мама, папа бәрі. Қалай тұрайын? Кеңішке. Мынандай ал. Мынау жаман ба?
Оны сен турадың ғой, мен ана туралап Бүйтіп жатырмын. тура жанына балдар жейді ғой, менен андай қылып тура. Ортасынан бір бөлсе, бүйтіп ұзын болсын да. И, молодец. Рахмет. Сөйтіп үйреніп кетесің. Бұны қалай болады екен? Бір рөлге дайындалып жүрмін, просто бір образға сол. Иә, Шығып кетті, сыртымнан шығып кетті. бұл съемкасы күтіп жүр, бұл съемка кино бір бәлеге түсіп, қыздармен танысқысы келіп жүр. Әдемі. Айтшы, міне абьюзер деген осы ғой, жігіттер қыздар айтыңдаршы. Өзімен өзі ше маған. Мен отырам, бастайды ғой, компта отырасың ше, что там қыздармен дискордта. Не, кім ана қыз кім? Азы, как прямой эфирде. Бәрін айтып тастамайды бізге отыр. Бұл. Үндеме. Деп қойды дейсің, қорқытып па. Абьюзер, мен абьюзер емеспін. Сен абьюзерсің. Мен үндемеймін ғой. Сен өзіңе солай көрінеді. Сен егер сырттан камераң 4 жерге оқып қойса, сен абьюзерсің негізі. Мен қорқақпын. Мен үндемеймін. Мысалы, мен жүре беремін. Свиданияларың қандай болды дейді. Біздің свидание Ясқо деген жігіт бауырымыз сұрап Мен қойды. жеп жүре беремін. Свиданиямыз қалай болды? Біз комп-клубқа баратынбыз, бірге отыратынбыз комп-клубта. Зарина CSGO ойнайтын. Біріншісінде ше. Ең бірінші мені CSGO-ға апардым ғой. Ана сұхбат беруге барып келдік та, Қызылорда телеканалына сұхбат беріп келдік. Ол кезде күшті болып тұр ғой, енді аты бұның Азамат Торсынбай бұл Қызылорда сөйтті да. Мен қазір сені бір жерге апарам, бірақ шошып кетпе, иә дейді да маған. Келатырық екенбіз, жаяу келатырық, жақын екен өткен жаңа жерге. Сөйтіп бір жерге апарам, шошып кетпе дейді. Бірақ барған кезде реально шошып кеттім. Іші деген түтін. Мына жерде бір компьютер, мына жерде бір компьютер. Сонда балдар Алматыда ма, Қызылордада ма? Қызылордада айгейм ба, қалай еді? Соның ішінде апардың ғой. Блин, бірақ ужасно екен. Құлақтарына сол кезде өмірімде бірінші рет сонда компьютер ойнайтын жер бар екен, компьютер ойнайтын адам бар екен білгенсің ғой, жаяу. Қалай танысқанымызды айттық, Вайн арқылы таныстық қой. Нурикс. Жаңа келген шығарсың, брат, ә? Жаңа сол айтып тастадық. Сол жігіттер қыздар. Аза сыныпта саған шығамайды. Жоқ, бітті ғой, родной. Мен сыныпта сүре бермейтін шығармыз, енді жасымыз почти 50-ге келді ғой, жасымыз. Бля, братан, біреу бар десең да дейді. Аза сен әшейін отырасың ба сонда дейді. Иә, мен картошка турап отырмын. Мен істейін енді қазан ішіне түсейін ма дейді. Су қайда жаңа? Зайбал нахуй. Мен не істеймін, айтыңызшы, қандай жұмыс бар тауып беріңдерші, маған жарайды, мен чатқа қарай не істеуге болатын, давай. Құрдақ дейтін етті турайсың, картошканы турайсың, сала тамақ қой. Иә, біз әңгіме айтайық дедік. Үй жина. Мадика, сен жинайсың, мен сен шақырып болам ғой үйге. Сен зайбол болған жасың сен. Аджимани жаса. О, тамаққа не қатысы бар аджимани? Аджимани істесем тез пісе ма тамақ? Қазір салат істейді. Фунчуза істейді. Балату дейді. Қай өткен? Өзім аудиториям ғой, өздері біледі. Осындай аудиториям енді. Осылай ойнаймыз біз. Ай, соны әшесін шашатып жүр. Тамақты жеп берші, братан дейді. Сөз піссін, шекеде жеу сәл не да, зайбалда кішкене шекеде жесең. Тамақшы, піскесін жемесің ше. Брат, крашсың ғой, тока каблук болмайды. Брат, рахмет, каблук дегеніңе. Краш болмауға тырысам, брат, рахмет. Туалет жу жақсы болады дейді, рахмет, брат. Брат, жас көрінесің ғой дейді, рахмет. Ол негізі қалай, жас көрінген жақсы ма негізі ғой? Маған мысалы 2007-лер брат деп кеп тұрады қасыма, 2006-лар ше. Маңдайынан бірер мен брат емеспін саған. Қойшы. Қазанға салдым да, ішінде майы Максичай не болып тұр дейді. Пісет шығар бірге. Ой, Максичай бір таныстырып жіберейін сендерге не болып тұрғанын. Андай алып отырамын, бірге салып жібердім. Мынау ма Максичай? Мынаны айтыпсың ба? Мынандай сөйлесіп жатыр қызым, мынау сол ғой. Мынаны алып тастады. Бүйтіп тұр дедім ғой Максичай бағана. Слушай болыңыз ба? Ішіш. Біздің үйде шыбын бар. Мен қайтамын. Эфирің кеш келіп жатыр ғой. Бүйтіп жатқан енді келіп жатыр. Мектепке барып елес сүрші.
Әділжан, басым жара мен сені тауып алайын да. Там больной жерден ұрдың ғой сен меніңше. Боқтамасай қасымызда үлкен адам бар. Кімнің қасында үлкен адам? Кешірім сұраймын. Негізі Иси ма? Айси ма? Аты кім сені? Аза қандай бір өнеріңді көрсет, робот сияқты беріп дейді. Майди, сен оны жазып отқан. Не қайда? Кетті нақы Майди. Кет, чаттан кет бұл. Мен үлкен көрінем ба, кішкентай көрінем ба? Бойым бес, бойым и так кішкентай. Аза пранк түсірші. Қызылорданың көбісі бір жерден көрген сияқты ғой, мен қалай түсірем? Шайды. Еще пранк маған қалай болады екен? Әділжан емессің ғой, брат дейді. Қай жылғысың дейді, 98-ің ғой. Так, не істейміз, не там, маған бірдеңе істесе деп жатыр, что-то не істеймін. Не істейін деп тұр. Так. Бір жатып демалғым келіп тұр, негізі бір ұйықтап алсам ше. Мен де негізі ұйқым келіп тұр. Неше болды сағат? Неше уақыт болды стрим жүргізіп жатқанымызда? Стрим хоррор ойнап отыра берсе дейді. Комп енді этаж үйде қалып қойды. Этаж үйде жаңа өзіміздің үйімізде ғой енді ол. Өтірік қытайша сөйлеш Аза дейді. Қытайша мен шын сөйлей аламын ғой негізі. Өзі. Әлі піскен жоқ қой балам, піссін де. Кәпіскесін шақырдым. Тамақхана ашты ма? Ет берді. Ет? Иә. Жаным ғой мен. Береміз ғой. Ана. Кішкентай ет пеште келіп тұр ғой. Еттің иісі шығып жатыр, әні. Сіздерге бармай жатқан шығар, бірақ шығып жатыр. Өзбекстаннан сәлем дейді. Уалейкум салам Өзбекстанға. Зарина ұрыспайтын сияқты ғой балаға дейді. Нолма? Үй. Мен негізі көп ұрыспаймын, арасында ұрысым. Ау. Қызым, кел. Сен де таныстырамыз, кел. Ұстауға болмайды өшет, кел. Кел. Киімін ұнатпай тұр. Көйлек кием дейді. Көрініпті ма? Осы, кел. Міне ол. Анау какай ма? Жындыгеден ақ. Қыштады ғой. Да. Міне қыз кімге ұқсайды? Папасы ма, тәтесі ма, мамасы ма? Соны. Біз Twitch'та бала көрсетуге бола ма негізі? Біз бірақ бағана бері көрсетіп жатыр ғой семейный нәрселер. Мен екінші қызым, екінші балам қыз. Не өп кетті? Я солай түсінікті ғып айтайық. Әнші болам дейді. Оны ұстауға болмайды. Мен су ішесің ба қызым? Аға қақта, мысық қайда, меу қайда бар. Меуға бар. Бар, меу. Меу қайда? Меу қайда? Мяу дейтін қақта. Мяу дейтін қақта. Қайда мысық? Мяу. Азын. Не болып кеттің? Кешіріңіздер. Меу қайда дейді. Кімге ұқсайды дейді айсың? Зарина копия дейді. Азаға айнымайды дейді. Зарина дейді. Олы пақанына қызы мақанына. Онда сөз естімей қалайын. Екіншіге ұқсайды дейді мені. Өзі сосын оқи бересің ғой. Ой, жан, молодец. Осыны ұйықтатсай дейді. Мен қойшы бала ұйықтату деген ше, еба, тема ол деген. Бала ұйықтатпайды ғой ше, ой алла. Өзімді ұйықтататын адам керек, маған жүрген қозады. Ұйықтату. Нормально евреден түсірсе дейді. Түсіреміз. Аяқ ауыр жеңшелерінің, тамақ күшті ма дейді. Тамақ енді күшті болады шығар, мен картошкасын ғана турап болып отырмын негізі. Так. Күріш тазалайсың ба? Тоқалым, күріш? Қуырдаққа күріш не атсың? Әшейін бірдеңе істеп отырсай деген ғой. Қатысы жоқ қой қуырдаққа күріштің. Бірдеңе істе деді ғой енді. Бірдеңе істегім келіп тұр. Білмеймін. Билейін ба или? Шай іш. Билесем бе екен, а? Билейсің музыкасы? Музыкасы билей аласың ба сен? Киноларда сондай музыкасы билемейді ма? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Музыкасы билей аласың ба сен? Қуырдаққа күріш қосып жіберіңдер дейді. Шыбын өлтір дейді. Шыбын өлтірсе, шыбын жыран яқты дәп сапалақ бір. Робот биле, жеңгемізбен ойнаш көру дейді. Дайын болғандай дейді. Тамақ негізде тез пісе ма қуырдақ? Қуырдақ. Нешеде қостық? Білмеймін. Ұмытып қалдым.
мына эфирді бастағанымызға 20 минуттан сол асып кезде бастадық қой. 31 минут болып отыр. Онда тағы бір 30 минут әңгіме айтамыз. 30 минутқа жетпей картошкасын саламыз. Может, қыдырып қайтамыз? Ойла қой. Мен көпшілік жерге шыға алмаймын деп қойдым. Мына жерден сәл шығайық та, или? Кондер қойшы, не хабар базы, сонда жұмыс істейікші мұнда. А? Кондер қойшы. Не істейік, достар? Өмір-ай. Стример болып кетемін деп кім ойлаған, ә? Уайымдама. Нұрдос келді ма, Құралек? Ау? Жоқ, матчта. Кеш келеді ғой. Рум-тур дейді. Рум-тур жасадым ғой, бір көрсете салайын ба үйді? Бағана алдыңғы частьта тұр рум-тур, достарым. Бір көрсетейін ба? Бұл көрсете берем бе қайта-қайта? Мамалар ұйықтайын деп отыр. Шаршады ғой. Кім болмадың сен, ебать дейді, я. Кім болмадың мен, ебать. Вайнер. Саудагер. Саудагер. Киім саттың ғой. Енді ол адамдар сәл танып бастағаннан былай қарай соны айтып отқанбыз ғой. Айта берсе бәрі. Оған дейін 40 түрлі мамандықта істедік қой, ей. Көрсетейін ба? Давай, бір қыдырып қайтайық онда, достар. Не болып жатыр екен үйдің ішінде. Давайте көріп қайтайық онда. Ойбай, кешір. Так, достар, мынау біздің кухня. Иә? Кухняны көрсеттім сіздерге. Сіз маған баса тұрасыз ба, или маған бере тұрасыз ба? Или жанымда жүресің ба? Жоқ, мен. Бәріне. Так, мына кухня. Стол, мына жерде морозильник кішкентай. Морозильник тұр ана жерде. Мына холодильник. Қалай жасайын, тұрып. Холодильник. Білесіңдер ғой деп, мынау не демейді жасын анаған, ә? Так, мынау кіреберісі үйдің. Мынау үйдің кіреберісі. Міне штатив ұстауға жүрмін мен. Мынау мен. Бизнес айтайын екен, ма, яптық. Рум-тур. Так. Мынау кіреберіс міне. Телефон сыды ма? Қатпаған шығар, құрсын. Мынау холл, мына жер телевизор қойылады, мына жаққа диван қойылады, Алла қаласа соны істеп береміз бұйырса. Качество осындай енді, не істейміз енді. Бұлай көтерілесің. Енді үйдің проекциясы сәл біртүрлі. Телефон ысыпты, телефон ысып жатыр, жігіттер не істеймізге өшуі мүмкін.